Қайырлы Қазақстан бағдарламасы өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Сіздер жаңалықтар, жарнама орайына үзілгенде біз бүгін меймандарымыз қонаққа шақырдық. Бүгін бізде керемет өнерлі жігіттер, қыздар келіп отыр. Келу мақсаты да осы алдымыздағы жексенбі домбыра күні. Қазақтың домбырасы десе, ол әрбір жүрекпен бірге үндесетін әдемі бір аспап қой, әрбір қазақ жақсы көретін. Бүгін бізде қонақта домбырашы Талет Рахымбай және қобызшы Ләйлә Тажыбай. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Енді концерттерге дайындық болып жатқан шығар, иә, мерекеге орай. Қандай дайындық бар, не жаңалық бар? Айта кетсеңіздер. Я домбыра күніне орай дайындықтар және әкімшіліктің тапсырмасы бойынша видео түсірулер, флешмобтар сондайлар көп ұйымдастырылып жатыр. Сол домбыраны жалпы насихаттау барысында осындай ұйымдастырылып жатыр. Жалпы домбыра, қобыз, әрбір қазақ жақсы көреді, тыңдағанды, үнін жақсы көреді, бірақ кез келген жан оны ойнай бермейді. Ойнау үшін де оған үлкен еңбек керек, талант керек және аспапты сүю керек. Жалпы қобыз, домбыраны қанша жастан қолға алдық? Мен қобызымды 7 жастан бастап. Мәссаған. Қалай 7 жастан бастап? Солай болып қалды. Негізі музыкаға 6 жастан келген, басында фортепианода ойнаған. Сосын Байсетов мектебіне түскенде өзім қобызды таңдадым, өзім көріп, мама, я хочу играть на краской скрипке деп, жаңағы ата-анамнан сұрадым, сөйтіп. Сол 7 жасынан әлі қобызым. Иә, әлі қолымнан түсірмей жүрмін. Тамаша. Ал сіз, Талет мырза? 9 жасынан бастап ойнадым. 9 жастан бастап. Сондай бір ерте жастан басталған екен, иә? А қазір ата-анаға қандай кеңес, балаларды баулу үшін, білу үшін қандай аспапқа қызығушылығы бар екен, не істеу керек? Қандай кеңес берсек? Енді бұл жерде ең бастысы ата-аналар өзінің балаларының нағыз, жаңа нағыз, не дейді, желание ұршасы дейді ма? Тілегі бар екен, ниеті бар, нағыз ынтасын зерттеу керек. Музыка қандай жаңағы ынтасы бар ма, жоқ па? Ал қобызшының қандай қасиеті болу керек? Қобызды ойнау үшін не істеу керек? Алдымен құлағы жақсы есту керек. Өйткені қобызда, мысалы, домбырада сияқты перне жоқ. Тек қана өзіңіздің есту қабілетімен таңдаймыз жаңағы ноталарын. Тырнақтың сыртымен ойнайды. Иә, тырнақтың сыртымен ойнаймыз. Бір ерекшелігі, барлық аспапта қағыс болса да, қолмен басқан болса да, ал бұл қобызшылардың, қыздардың әсіресе қолына қарасаңыз қобыз шеген бірден көрініп тұрады, себебі тырнағының үстінде. Иә, қап-қара. Іздері болады, иә? Жиі сұрайтын менен, маникюрдің түрі ма? Иә, сонда қызық маникюр. Енді сіздің сыртқа келбетіңізге қарап айтсақ, қандай стиль, рок стильде ме, қалай сіздердің жалпы топтарыңыздың бағыты қандай, стилі қандай, осы туралы айтып берсеңіз? Иә, стиліміз рок бағыты. Хард рокты ойнаймыз. Жақын арада металл рокты да ойнап көрдік. Ол да болады екен қобызға. Джазды ойнаймыз, поп музыкасын ойнаймыз. Және өзіміздің қазақи біздің танымал күйлерімізді, әндерімізді, жаңа біздің альтернатив фольк-рок деген жанрында өзіміз лайықтап орындаймыз. Өзгертіп, сонда бір эксперименттен шығып, көрерменде өз көріп отқаннан кейін өзі де білетін шығар. Себебі бұл жерде домбыра, қобыз ғана емес, басқа да аспаптар бар. Және де онымен бірге қазақы күйлер сонда бір әсерлі қылдырып, энергияға толып беретін топ десем, қателеспеймін. Иә, біле білсек, топта өздеріңізден бөлек тағы да азаматтар бар, иә? Неше адамсыздар, қандай жерлерде өнер көрсетесіздер? 5 адамбыз топымызда, мен, Талет, содан кейін ұрмал аспаптар Сергей деген ағамыз, бас гитарада өзім папам отырады. Шақырып қойдым, жүр бізбен ойнаймыз. Жарайды. Сосын клавиши, фортепиано емес, клавиш, әртүрлі дыбыстармен шығаратын электронный клавишімізда. Айжан деген жан досым деп айтуға болады, ойнайды. Тамаша. Енді домбыра. Столыңыздағы домбыраның өзі көрінті бір өзгеше және ерекше екен. Жалпы домбыра таңдағанда неге мән беру керек? Домбыраны қалай таңдайсыз? Домбыраны таңдағанда біріншіден өзім шеберлерге, сондайларға жүгінем. Домбыраны жасайтын. Содан кейін, әрине ең біріншіден домбыраның ағашына мән беру керек. Қандай ағаш?
мына менікі жаңғақ ағаштан жасалған. Алдыңғы жағы палисандр деген ағаштардан қапталған, әр бөлігі әртүрлі ағаштан жасалған, бірақ негізі қаңқасы жаңғақ ағаштан жасалған. Содан кейін аса қатты мән беретін нәрсе, жаңа айтқандай ағашы болса, одан кейін мына әрбір дыбыстың дыбысталуы. Мысалға әрбір дыбыстың таза шығуына мән беру керек болады. И домбыраның негізгі сода. Содан кейін қоңырлығына мән беру деген, оны енді әркім өзінің ыңғайына қарай. Біреу қоңырлықты ұнатады, біреу немесе ән айтатындар оған ондай жіңішке дауыс ұнатады деген сияқты. Жалпы домбыра күйшінікі бөлек, әншінікі бөлек. Иә, күйшінікі және әншінікі бөлек болып. Несімен бөлек болады олар? Олар жаңағы айтқандай күйге кішкене қоңырлау домбыраны қолданады. Ал әншілерде кішкене қалай айтса болады, дауысы жіңішкелеу келеді немесе жалпы дауыс тембрына байланысты тембрына байланысты. Адамның дауыс Ал тембрына байланысты. домбыра адамды таңдаймын, осы болады ғой бір. Өзіңе жақпайтын бір. Негізі ондай көп кездесіп жатпайды, бірақ адамның сүйікті бір домбырасы болып жатады ғой. Үйінде 3-4 домбырасы бар, бірақ бір домбыраны тастамайтын жандар болады. Бірақ ондай да болады. Бірақ көбінесе мысалға мықты домбырашы домбыра талдамайды. Қандай домбыра болсын, ойнай береді. Үнін шығарады. Иә, үнін шығара береді. Біз енді қазір құрметті көрермен жұлдыз жорамалға кезек береміз. Содан кейін міндетті түрде керемет өнерді осы жерде көретін боласыздар. Жаңа бағдарламада сұхбатта айтқандай, сіздердің құрметтеріңізге дәл қазір өнер көрсететін Тәлет Рахымбай және қобызшы Ләйла Тәжібай. Шетел әндерінен попурри. Кеттік.
екен. Тамаша, құрметті көрермен, міне осындай шетел әндерінен керемет попури ол. Сіздерге көп рахмет. Үлкен алғысымызды білдіреміз, құрметті көрермен. Сіздерге ұнады деген ойдамыз, тамсанып отырмыз, тіпті ұйып тыңдап қалған едік. Шынымен де үлкен алғысымызды білдіреміз. Осылай таңғы көңіл-күй сыйлағандарыңызға алғыс дейміз. Құрметті көрермен, енді бізге берілген уақыт осымен тәмам. Біз сіздермен дүйсенбіге дейін қоштасамыз. Шілдедегі демалыстарыңыз жақсы өтсін, бір көңілді өтсін дегіміз келеді. Саяхаттаңыздар, міндетті түрде шетелде болсын, өз елімізде болсын, тек көңіл-күйіңіз түспесін дейміз. Ал біз сіздерге әрдайымда тек жақсы көңіл-күй тілейміз. Әр шаңырақта Еуразия бірінші арнасы қосылы болсын.